Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Мына қолымдағы сурет бір қарағанда баланың шимай ғана болып көрінуі мүмкін. Бірақ сіз анықтап қараңыз. Бұл үлкен арманға бастаған жолдама. Ол бүгінде 6 алашты ғана емес, 6 құрлықты өнеріне табындырған әнші. Оның дауыс диапазоны музыка тілімен айтқанда 5-6 октавадан тұрады. Сонымен біздің бүгінгі қонағымыз Димаш Құдайберген. Саламатсыз ба? Қош келіпсің, айналайын. Асырамақта жібердіңіз алтықсен. Қуаныштымыз. Біріншіден, осы сұхбатқа дайындалғанда көріп отырмын, 3 жылдан бері отандық телеарналардың бірде-біреуіне сұхбат бермепсің. Оныңыз рас. Бізге келісім бердің. Демек, Қазақстан ұлттық арнасына деген көңілің ерекше болып тұр ғой. Әлбетте, осы жылдар уақытында сұхбат бермеген себебім шетелде жүріп қалғаннан. Кеше ғана Минскіден оралдың. Минскіде 2-ші Еуропалық Олимпиада ойындарының ашылу салтанатында болдың. Мен өзіңнің парақшаңнан көрдім, Анна Нетребконың парақшасынан да көрдім. Игорь Крутоймен сахна сыртында тұрып, сен сахнада тұрсың, ал Игорь Крутой мынау менің әнім, Димаш орындап жатыр деп Анна Нетребкоға түсіндіріп жатыр, ал кейін Анна Нетребкоға біреулер жазыпты, Димаш қалай сізге деп. Ал Анна Нетребко жазады, уникальный голос, талант деп жазады. Ал менің есімде өз кезегінде сен Анна Нетребко менің бір тұтатын, яғни кумир тұлғаларымның бірі деп жазғансың. Е? Әлбетте. Анна Нетребко өнері былай тұрсын, ең алдымен рухани тұрғыдан ерекше бай адам. Сахнадағы өнер көрсеткендігін көрген кезде мен ерекше тамсанатынмын. Шіркін осы кісінің жүрген сахнасында мен де жүрсем деген балалық арманым болатын. Арман демекші, мынаның бәрі арман ғой. Сіз бұны үйдегі ата-анаңызға көрсеттіңіз бе, осындай арманым бар деп кезінде? Мынаның бәрі орындалып жатыр ғой қазір. Димаш деген дискіңіз шықты. 37 секундта платина дискке айналып кетті. Аллаға шүкіршілік. 120 елде фан-клубың бар. Мынау домбыра, мынау мінекей музыкалық ән шырқауға керекті күшейткіштер, сахнада тұратын құрал саймандардың барлығы. Мынау кассета ғой дейм, е? Бұл музыкалық орталық, және де дыбыс күшейткіштері, гитараның дыбыс ұлғайтқышы, анау преамп деп аталады. Анау мен өзім, бала кезде... Анау менің өзім. Міне, Димаш. 3 жасымда, қателеспесем 4 жасымда, 3 жасымда сондай жас шамаларында салған суретім. Ол кезде кішкентай кезімізде сол музыкалық құрал саймандарды, сахнаны салғанды, сахнадағы өзімнің тұрысын салғанды сөйтіп қатты ұнататынмын. Бүгінде психологтар, бизнес-тренерлердің бәрі аффирмация жасаңыздар деп жатады. Я болмаса, арманның картасын жасаңыздар деп жатады. Оны Димаш 3 жасында өтіп қойған. Сондықтан бүгін үлкен сахналарды бағындырып отыр. Сол арманның бірі мұрағатта сақтаулы екен. Мына қазір экраннан көрейік. Мен арманымның шегі жоқ, бірақ та осы армандарының ең бастысын айта кетсек осы. Осы менің арманымда халқымның көңілі жай, білімге бай болуын қалаймын. Және де осы өскен соң осы қазағыма осы ықпал еткізетіндей үлесімді, осы қазағыма осы жақсы жағына үлесін қосатын азамат болушы ғой менің ең басты арманым. Мінекей бәрекелді, ал өздеріңнің осы арман қуған жолдарыңда үлгі тұтатындай еліктейтін адамдарың бар ма? Қазақтың барлықта ғалымдары да, ақындары да, жазушылары да осы өзінің еліне ықпал еткізіп, осы үлесін тигізіп кеткен болатын. Мен осы ақын жазушылардан, ұлы тұлғалардан, яғни осы үлгі тұтқым келеді. Солардың бірінде осы Абай Құнанбаев пен осы қазақтың 2 қыз батыры осы Әлия мен Мәншүкте үлгі тұтқым келеді. Себебі осы Абай Құнанбаев осы балаларға кішкене де үлесімді тигізсем деген оймен қара сөздерді жазып осы керегін алып, керек емесін алмай қойсын деген оймен жазған болатын. Ал осы Әлия мен Мәншүк осы қазақ еліне осы бізді осы бейбіт өмірге бөлеген, осы 20 жыл болса да өмір сүріп осы бізге ықпалын тигізгеніне алғысым шексіз. Қандай бала? Жақсы бала сияқты, былай қарағанда. Димаш, үлкен байқауларда, додаларда сен мұз жарғыштай бұзып кірдің.
міне осы 3 жылда Лондон, Мәскеу, Қытай, кеше Американың үлкен байқауларында болып қайттың. Бірақ мен сол 2 жыл бұрын, 3 жыл бұрын көрген қарапайым Димашты көріп отырмын. Ой, рахмет. Өзің бойыңда, өзің айтып отырсың ғой, оқшауланғанды, менің мамандығым соны талап етеді деп. Оқшауланғанда мен қалай өзгердім деп өзіңе сұрақ қойдың ба? Менің өмірім қалай өзгерді? Мен қалай өзгердім деп. Күнде бұл сұрақты өзіме қоямын, әрине. Ұлы ғалым Омар Хайямның бір жақсы айтқан сөзі бар. Орысша оқығам, бұл цитатаны. Не завидуйте тем, кто удачлив и богат, ведь за рассветом всегда наступает закат дейді. Сол себептен мына қазіргі таңда менің өмірімде болып жатқан қызықты сәттер деп айтайын. Әртістік өмір. Ол сөздің шынына келгенде бір уақытша нәрсе. Күндердің бір күнінде мен де сахнадан түсіп, көрермендердің қатарына отырам. Сол көрермендер қатарына отырған сәтте қасымдағы бұрын араласқан, бірге жүрген бауырларым немесе танымайтын көрермендер менімен жылы сөйлесу керек, мен оларға тік қарай білу керекпін. Ал бұл жеңіс тұғырына шығуға көмектесе ме? Дәл осындай ұстаным. Жеңіс тұғырына шығуға көмектесетін ең алдымен жаратушымыз. Одан кейін қасымдағы мені әрқашанда қолдап, әр басқан аяқ алысымды демеп жүретін, қолдап жүретін менің ата-анам. Әрбір адам өмірде рухани тұрғыдан дәріс алатын, және де кәсіби тұрғыдан дәріс алатын өзінің ұстаздары бар. Менің өмірлік ұстазым, менің кумирім, ол менің әкем алдымен, және де анам. Содан кейін өзім ерекше еліктеп өскен бір ерекше жан бар. Есімде соны 99 немесе 2000 жылдары 4-5 жас шамасында мен Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінің жанынан құрылған балалар мектебі бар. Сол мектепке сол 4-5 жас шамасында ең алғашқы рет табалдырықты аттап оқуға түскем. Және де ең алғашқы жылында сахнаға шығып, мені жүргізуші алдарыңызда болашақ Марат Әйтімов деп сөйтіп хабарлаған болатын. Ал мен Марат ағаны кішкентай кезімнен бері үйде көретінмін. Ол кісілер ол кезде жас, шығармашылық бір ізденіс үстінде ылғиды. Бала кезден бері Марат ағаның сыныбында оқысам деп армандайтынмын. Марат аға маған тек қана кәсіби тұрғыдан біліктілігімді арттырған адам емес мен үшін. Ол кісі мені өнерге және де сонымен қатар өмірге үйретті. Жақында Ақтөбеге барып келгем. Марат ағаның класына бердім. Екеуміз жаттығуды жасадық. Қазіргі таңда шетелдік мұғаліммен айналысып жүрмін вокалдан, бірақ ол кісінің алдында өйтіп қобалжамайды, Марат ағаның алдында қобалжып бастадым да кәдімгідей. Өлеймін, ағайдың бір кәдімгідей мысы басады әліңге дейін. Димашжан, мен музыкалық талғамың жайлы сұрағым келіп отыр. Әрине, сен де, мен де бүгінгі қазақ шоу-бизнесіндегі аяқ алысты жақсы білеміз. Жалпы талғамды, бұқараның талғамын жақсы білеміз. Соның арасынан сен тағы да оқшауланып, мүлде басқа музыкалық ортаға бет бұрдың. Кәдімгі бастауы бар, қайырмасы бар, тойдың әндері емес, көңіл көтеретін әндер емес, жұбату әндер емес, кәдімгі үлкен күрделі формада жазылған шығармалар сенің әу бастағы бет бұрысың түсінікті болды. Бірақ сен дәл осындай үлкен байқауларға қатысып, ән индустриясында, әлем индустриясында өзімнің орнымды табам деп діттеген мақсатың сол болды ма? Әлде қайтып келіп осы жерде еңбек етіп, көппен бірге ұлы тойды бірге көрем дедің бе? Енді қазақта халық даналық айтады, ормансыз бұлбұл, армансыз адам дейді. Менің бала кезгі аңсаған армандарым, көздеген мақсаттарым орындалып жатқандығы енді Алланың қалауымен шығар, бірақ өзім ұнатқан музыкалық бағыт
ол сәл өзгеше, ол поп жанрында жатқызуға болмайды, оны опера жанрында жатқызуға болмайды. Өйткені неоклассика, кроссовер деген бағытты дамыту, өзімді сол бағытта сынап көру үстіндемін. Бұл әндермен танымал болу өте қиын ғой. Өте қиын. Бұл Уитни Хьюстон, я болмаса Фредди Меркуридің алған жолдары, я Селин Дионның алған жолдары. Бұған үлкен нарық керек. Ол нарыққа шығу жолдары өте қиын. Бірақ мен бұл бағытпен шектеліп қалым келмейді, өйткені мысалы Рэй Брэдберидың бір тамаша сөзі бар. 17 жаста адам мен бәрін білем десе, ол жарасады дейді. 27 жасқа келген адам мен бәрін білем десе, ол 17 жаста дейді. Сол себептен алдағы уақытта тағы бір 10 жылдықтан кейін мен дәл бүгінге Димаш болмау керекпін. Мен жыл сайын өзімнің біліктілігімді жетілдіру мақсатында көп еңбектену керекпін. Музыкалық оқу орындарында оқып жүргендігіме 20 жылдан асыпты. 25-семін. Өзіңнің сөзіңмен келтірейін. Славян базарынан оралған кездегі бір сұхбатыңда өзің айтасың. Мен өзім структурасын жасаймын. Мен өзім стратегиясын жасаймын. Өз сөзіңмен айтқанда, а потом сам понтуюсь депсің. Ол мысалы музыкалық продюсирование деген ұғым бар. Музыкалық мен өзімнің репертуарымдағы әндерді құрылымын, ән құрылымын, басталуын, субтонда, және де дамуы, развитие, ортаңғы бөлігі, және де соңғы бөлігі, кульминация деп айтады, шарықтау шегі. Соның бәрін өзім құрастырам. Ортасында аспаптық мелодия жолдар керек болса, оны аз-маз шығарам. Содан кейін соны ән өрлеуші досым, менің тамаша ағам Ерлан Бекчурин деген ағама үлкен рахмет айтқым келеді. Сол жігіт менің тапсырысымды қалай ойлаймын, дәл сол қазалпында шығарып береді. Оған үлкен шеберлік керек деп ойлаймын. Димаш, ал енді мына кішігірім диапазоннан бастап 4-5 октаваға өсіру, даусыңды кеңейту, бұл табиғаттан берген сенің көмейдегі бұлшық еттер ме, әлде күнделікті кәдімгі спорт залындағыдай жаттығулар ма? Осының ғажайыбын, сиқырын ашшы бізге, жұмбағын. Көбісі айтып жатады ғой, 1% талант, 99% еңбек деп. Еңбек арқылы адам жетіледі, еңбек арқылы адам өседі, бірақ дегенмен алдымен табиғат, және де сол Алланың берген өнерін, аманат етіп берген өнерін біз міндетті түрде күнделікті немесе күнара дайындалып жетілдіру керекпіз. Ол дейтін үлкен бір спорт секілді. Негізінде енді әркім, мысалы, мен даусымды 3-ші октаваға дейін көтерейінші десе, әркімнің қолынан келе бермейді ғой. Сен үшін бір жаңалық болды. Бүгін мысалға сен 3-ші октаваға жетіп, я болмаса 4-ші октаваға дейін көтер. Бүгін тағы бір биікті алдым. Бүгін тағы да бір сатыға көтерілдім деп отырдың ба? Әлде бір күнде сол 4 октаваң бар екенін түсіндің ба? Жоқ, ол әрине табиғаттан берілген дауыс, сонымен қатар вокалмен айналыса келе, бір 3 тон көлемінде жоғарғы ноталардағы 3 тонды, төменгі ноталардағы 3 тонды, ол уақыт өте келе тәжірибемен іске қосуға болады. Тағы да Марат Айтемовтың мектебі. Әрине. Қазақстанның вокал мектебінің жемісі ғой бұл, солай болса. Төменгі нота қайсысы? Есімде жоқ, әр кезде әртүрлі. Әр кезде әртүрлі. Ал жоғарғы? Әр кезде әртүрлі. Құпия демек. Құпия.
Мен негізі бұл дауыс диапазоны қанша 6 октава, 5 октава, 6 октава деп айтып жатқанда мен оған аса мән бермесе екен деймін. Ол тек қана менің құралым. Менің басты мақсатым адамды мына күнделікті өмірден сәл алыстатып бір ойдан құрастырылған дүниеге апарып келсем деген ниет. Димаш, Әл-Фарабидің өзі айтқан ғой, музыка деген тұнып тұрған математика деп. Ал енді стратегиялық тұрғыдан алған кезде сен үлкен байқауларға кәдімгі қол бастайтын, көшбасшы, қолбасшы сияқты дайындаласың. Немесе үлкен додаларға шығатын гроссмейстер, шахматшы сияқты өзіңнің бәсекелестеріңді зерттейсің түбегейлі. Яғни сен оның осал тұсын білуің керек. Міндетті түрде. Қай жерде сен басып озасың оны, я болмаса өзіңнің осал тұсыңды зерттейсің. Славян базары алдында сен сол Витебске баратын қыз жігіттердің бәрінің әндерін дәл солай зерттеп шығыпсың. Мына мен мынадан кейін сахнаға шықсам, демек мен мына жағын көрсетуім керек. Жаңа өзің айтпақшы, керек жерінде даусымның ең бір жарқыраған тұсын көрсетуім керек. Гаухарды күнде жылтыратуға болмайды ғой, сол сияқты. Міне осы тұрғыдан байқауға қатысам деген жастарға не айтасың? Қалай дайындалу керек? Вокальная постановка деген ұғым бар. Дауысты қою керек. Негізі әрбір әнші ең алдымен байқауға бармастан бұрын немесе сахнада жүрген әнші өз-өзіне сұрақ қою керек. Мен мына байқауға елдің атынан баруға, немесе қазіргі таңда еліміздің үлкен сахнасында өнер көрсетуге лайықтымын ба деген ең алдымен. Сол сұрақты күнде қоятын болса, өзіне адам әлбетте ілгері басады. Лучиано Паваротти деген үлкен атақты опера әншісі әлемнің номер 1 дауысы бола тұрып, номер 1 теноры бола тұрып, өлгенше жасы 70-ге келгенше мұғаліммен дайындалған. Өйткені сырт жақтан құлақ керек. Адам, әнші өзін ешқашанда дұрыс естімейді. Оған әрқашанда дауысы әдемі болып естиді. Сен күніне қанша сағат жұмсайсың дайындалуға? 3. Сені кім тыңдайды? Мұғалім ретінде Қытайда мұғалім бар. Сол үлкен Азияның және де Еуропаның үлкен шоқ жұлдыздарын дайындайтын кісі екен. Сол кісімен дайындалып тұрам, бірақ кейде уақыт болмай жатқан кезде клавишті алып аламын да, өзім күйсандықта ойнап отырып, өзімді баптауға тырысам. Әзірбайжанның атақты әншісі Полат Бülbüloğlu Славян базарында өткен үлкен жобада өзіңе қолыңа жүлдеңді ұсынып тұрып, мальчик из Казахстана просто уникальный. У него практически 3 голоса в одном. Хороший низкий, средний нормальный и альтина. Это очень редкий голос. И он очень профессионально пользуется всеми 3 голосами. Наверняка мы видим будущую звезду деген екен. Бұл 15-ші жылы болған оқиға. Ал енді Полат Бülbüloğlu'ның өзі мақамдарға салған кезде, Әзірбайжанның атақты халық мақамдарына салған кезде, ол кісі де дәл осылай төменгі, жоғарғы дыбыстарды жуанын да, қоңырын да әп-әдемі біледі, және бұлбұлша сайрайды. Бүлбүл деп бекер айтып жатқан жоқпыз ғой. Ал енді тағы бір сұрағым, дайындыққа келген кезде таеквондо, я болмаса сен айналысқан жүзу спорты саған көмектескен шығар, мына өкпеңді дамытуға, бүгінде дауыс қоюға керекті сол тәсілдерді қолдануға? Әрине, мен жасөспірім кезімде 3-4 жылдай қателеспесем таеквондомен айналыстым. Қызыл поясқа дейін жете-жетпесе айналыстым да, уақыт тапшылығынан маған сол кезде таңдау керек болды, немесе мен сол таеквондомен айналысып жүргенмін. Я спорт, я музыка. Өйткені үлгере алмай бастадым кішігірім. Және де оның үстіне мына ішкі құрылысымда кішігірім ақаулар пайда болып бастады. Денсаулық сыр бере бастады. Содан кейін қойып кеттім. Және де бір қателеспесем 5 жыл қатарынан ба мен жүзумен айналыстым.
жүзуді өте қатты жақсы көретінмін мен әлі күнге дейін қай елде болмайын, қай қалада болмайын, өзім қоныстанған қонақ үйдің ішіндегі бассейнге барып, өзімді шынықтырып тұруға тырысамын. Өйткені мына вокал деген кәдімгі таза спорт ол. Таза спорт, ол таза математика. Мына дыбыс алған кезде оны диафрагмаға жіберу, диафрагмадан атқылап барған ураган, ураган ол мынаяқтағы грудной резонатор деген бар. Маска, мына мұрын қуысындағы резонатор, бастың резонатор. Сол резонаторға күшпен бару керек. Мынау мұржа болып тұру керек қой. Ол кәдімгідей химический процесстер жасап жатады ғой. Сол кезде өзіне өзі көтеріледі ғой. Сол сияқты былайынан тынысын көтеріледі, ауа көтеріледі. Бірақ тынысын көтерілмеу керек, кеуде көтерілмеу керек. Өзінің заңдылықтары бар. Және де онымен күнде бұлшықеттерді жұмыс жасатып тұрып шұғылдану керек. Әлемдік индустрия жайлы сөйлессек, музыканың. Біздің ауылдан шықтың, AMSNG жобасында көріндің. Бірінші боп шықтың да, бірінші боп кәдімгі сананы қақ жарып, ешкімнің есінен кетпейтіндей, ешкім ұмытпайтындай өнер көрсеттің. Бұл расында да мұз жарғыштай дүлей күшпен, алапат күшпен сен еніп кеттің. Енді ол машина сені айналдыра бастады. Әлемдік индустрия. Қалай өзгеруге тура келді? AMSNG жобасы менің өмірімде ерекше бір белең алған сәт, ерекше ұмытылмайтын сәт. Және де бірінші байқау күніне шығатын кезде мен мықтап ерекше дайындалдым, қатты уайымдадым. Өйткені бұл мені 2 миллиард аудиториясы бар көрерменге ең алғашқы танысатын сәт. Қазақтан әнші келді деген кезде, қандай әнші, міне осындай деңгейдегі әнші деген сөзге лайықты болу үшін біраз қобалжыдым. Енді барым салып ақтырыстым, біреудің көңілінен шықпай жатса, айып етпеңіздер дегенде. 8-ші турға келгенде тамағым қатты ісіп кетеді, қатты ауырып қалам, сөйлейтін дауысым жоқ. Бірақ сол күні біз байқауға шығу керек болдық. Укол салғызып, 5 укол салып, мынаяққа тамағыма дейтін дауысым шықпай жатыр. Бір жағынан үкілеп үміттеніп отырған, артында қалың елің отыр. Содан кейін үйтіп-бүйтіп дауысын жинап, дауысын шығарып бір сөйтіп шықтым. Бірақ әнді айтқан кезде дауысым қиналғанмен де, бірақ та анық шығып жатты. Сөйлей алмай жатқан жерден дауысым шығып жатты да, және де сахнадан шығып болғаннан кейін дауысым қайттан шықты. Бір Алла тағаланың бір үлкен бір құдірет деп білем. Содан сырттан неше түрлі контрактылар келіп түсе бастады. Келісімшартқа қол қойыңыз, Димаси деп елдің бәрі өзіңе табына бастады. Енді қайтем, бұл мынандай екен ғой деген ой болған жоқ па? Ол кездердегі сезімді сөзбен өтіп жеткізу әлде қайда бір қиындау деп білем. Өйткені біз январьдың 21 жұлдызында ең алғашқы рет сол жақтың телеарнасынан эфирге шықты. Және бір күн ішінде жаңа Қытайдағы Инстаграм сол желіде бірнеше тәулікте 600 миллиондық па көрілім жинайды. Түсінбей, кәдімгі келесі күні тұрған кезде, эфир шыққаннан кейін келесі күні тұрған кезде қасымдағы менеджерлерім келіп, Димаш, құтты болсын, күшті деп сөйтіп жатыр. Мен, ой, біздің
біздің үрдіс бойынша сәл-пәл асыра сілтеп айтатқан шығар деп мән бермей өзім келесі айналымның қамымен уайымдап сөйтіп жүрген кезде қатты мән берген жоқпын. Содан кейін сол I'm Singer жобасының аясындағы документалдық түсірілімдер болды. Сол кезде біз көшеге шығып базарда аралап қайту керек болдық. Димаш әнші базарда жүр, Иә, өзінің танымал болғанын білмейді. есік алдына шықса, андай жігіттерді охрана алып қойып қойған. Мен айтам, бұлар не үшін деп түсінбей жүрмін де. Мен охрана қарап аңтамын, олар маған қарап аңтаң. Бір-бірімізге қарап аңтам болып жүрміз. Көліктен түсеміз. Түскенде ең алғашқы рет бір апалардың жүгіріп келіп танып отқанда, кісілер жинап қалып отқанда, мені ең алғашқы таныған кісінің бет-әлпеті есімде қалып қойды. Әлі есіңде. Әлі есімде. Өзім шошып кеттім, бірдеңе білдіріп қойдым ба деген Бірінші Dears. Иә. Содан кейін кісілер жиналып, өздерінің ниеттерін, тілектерін білдіріп жаудырып жатқан кезде, бірдеңе болды-ау деп сөйтіп қалдым. Не білдірдім мен дедің? Иә, содан кейін күнделікті дайындық, күнделікті сол I'm Singer жобасының тұрмыс тіршілігі. Дайындықтан кейін қайтып бара жатқан кезде есімде қалып қойып, қасымдағы менеджер қыз бала сөйлесіп жатыр, көзі бақырайып кеткен. Окей деп қойды, телефонды қойды. Мен отырмын, оған дейтін мән беріп жатқан жоқпын. Қалай мен дейтін, шетелде адамдар танып жатыр ғой деп түсінбей отыр, ойланып кеткен ғой. Димаши, tomorrow we have meeting with Jackie Chan дейді. Мен дейтін, окей дедім. Ертең Джеки Чанмен кездесеміз. Иә. Бетіне бір қарағанда, окей деп отыра бердім, өстіп кәдімде. 10 секунд па түсінбей қалдым жаңағы. Не деп? What? Дедім да, бірден 10 секунд керек болды ғой мен сол миыма түйсігіме жеткізу үшін. Мен кішкентай кезімнен бері сол кісі мен бір көрсем, бір қол ұстассам деп қатты армандағанмын. Мынау ғой. Иә. Мынау орындалып жатыр. Иә, содан кейін келесі күні кездесетін сәт біз жаңағы менеджерім айтып жатыр, ол саған арнайы сыйлық дайындап қойыпты, сенің өнеріңді қатты ұнатып қалыпты деп. Жүрегім тарс-тұрс. Содан кейін мен не берем? Қараңғы батып кеткен, түн жақындап қалды, дайындықтан келе жатқан кезіміз. Қазақи бір сыйлық табу керек. Сыйлықты таба алмай жатырмын. Ол жақта Пекиннен қайдан табамыз? Бірден әке-шешеме звондадым. Ертең Джеки Чан кездесейін деп жатыр, мені шақырып жатыр, қонаққа шақырып жатыр десем, ойбай не дейді деп. Ана жерде абыр сабыр бүкіл үйдің бәрі, туысқандар бәрі шулап жатыр. Содан кейін не істерімізді білмей жатырмыз. Ана жақта Үрімші деген Қытайдағы қала бар. Қазақтар шоғырланып тұратын. Иә, сол аудандағы адамдарға хабарласа бастадым. Иә, бір шапан керек, домбыра керек, не істейміз деп. Ол жақтан анақтағы адамдардың барлығы шапан іздеп кетті, аяқ астынан. Және де келесі күнге кездесуге дейін бір ағамыз ұшып келіп, шапан мен домбыра бергенін есімде. Иә. Сол кезде кездесетін сәт туды. Ол кісі студияда ән жазып жатыр. Мен кірдім. Ол кісінің енді қарапайымдылығы туралы айтатын болсақ, өте қарапайым. Мен қобалжып тұрғанымды көрді да біраз. Ей, қалайсың, бер кел деп шақырып алды да қасыма. Бірден басылып қалдым біраз кішкене. Содан кейін жақындадым, тілегімді, лебізімді білдіріп жатырмын, алғысымды айтып жатырмын. Менің балалық кезімдегі тамаша сәттер, менің әкемнің тамаша сәттері, менің атамның тамаша сәттері осы кісінің киносына тікелей байланысты деп білемін. Сол себептен осы үш ұрпақ өкілдерінің атынан алғысымды айтып жатырмын ғой. Димаштың бүгінде табынушылары әлемнің түкпір-түкпірінде жүр. Сен үшін концертке келіп жатыр, Қазақстанды біліп жатыр, қазақ тілін үйреніп жатыр. Мұны немен түсіндіресің? Өнерде ешқандай да шекара жоқ. Ешқашанда шекара болған да емес. Әр адам талғам әртүрлі болғанымен, өнер ол жалпақ тілмен айтқан кезде бәріне ортақ нәрсе, ортақ дүние. Адам екінші бір елде тұрып жатқан адамның тілін түсінбеуі мүмкін. Оның өмірге деген көзқарасын түсінбеуі мүмкін.
бірақ кейде сол кісінің әнін түсініп кетуі мүмкін да. Бірақ мәдениеттері тіптен бөлек. Бір әнін тіптен түсінбейді, бірақ бір әнін қатты жақсы көріп қалуы мүмкін. Сол себептен музыка тілсіз ұлы күш деп білемін. Кеше 10 жыл бұрын өнер жолын бастаған бала, боз бала, бүгін 25-ке келіп отырсың. Әрине, қазақы дәстүр бойынша атанаң келін жұмсағысы келеді. Сенің басың екеу болған армандайды. Бірақ мұнандай бүгін Нұрсұлтанда болса, ертең Бейжіңде, арғы күні Лос-Анджелесте жүрген баланың өмірі әрине қарапайым келін жұмсайтындай, кішкентай ғана үйде отыратындай өмір емес қой. Оны қалай елестетесің? Сенің өмірің қатты өзгерді. Мен қай елде жүрмейін. Менің болашақтағы жарым міндетті түрде ата-әжесі мен ата-анамның қасында жүреді. Сол кісілердің қасында тұрады. Бөлек тұру деген қызғанам мен. Үйдегі үлкен кісілерді мен дейтін атындағы Мансұрға беріп қоймаймын айтып. Ата-әжеңді қызғанасың? Ата-әжемді де, ағат емес Свет апамды қызғанам. Бермеймін. Мансұр өссін. Бәріміз, мен өзімнің кішкентай кезден бергі арманым, барлық бауырларымыз, ағайындарымыз, ата-әжелеріміз, үйдің үлкендері, үйдің үлкені бар, қазыналы үй деп жатады ғой. Мен өз қазынымнан айырылғым келмейді. Бірақ ініме де тілекшімін, ініме де бергім келеді. Сол себептен інімен бірге, бауырлармен бірге, ата-анаммен бірге бір үлкен ошақ басында ұзақ ғұмыр кешсек қой деп армандаймын. Тамаша, әдемі арман. Орындалсын деп тілеймін. Енді арнау концертіне келсек. Әрине, бастау концертін берген кезде сен жүрек жарды еліңе деген арнауыңды айттың. Бата алуға келдім, үлкен өнер жолына мінекей атқа қондым, кетіп бара жатырмын деп. Ал бұл концерттің мақсаты, еліңе не айту үшін концерт жасап жатырсың? Шет мемлекеттерде, стадиондарда концерттерімді беріп жүрмін, бірақ әрине қабылдаулары да өте керемет, қолпаштап, қошеметтеп, жанын беріп отырған барша жанкүйерлеріме осы сәт пайдаланып отырып, алдарыңызда басымды иемін. Менің сахнадағы Димаш болып қалыптасып жүргендігім қарапайым көрермендердің арқасы. Бірақ дегенмен өзімнің елімде, өзімнің үйімде концерт беру әлде қайда ауыр маған. Өйткені міндетті түрде Марат аға отырады қазір, өзімнің ұстазым. Және де мені өмірге, өнерге дәріптеп үйреткен барлық ұлағатты ұстаздарымның алдында тағы да бір мәрте емтихан тапсырамын. Әрине. Көрермендерді немен қуантасың, немен таңғалдырасың? Көптеген жаңа әндер, мысалы Американың BMG деп аталатын музыкалық орталығына құда түстік. Сол BMG компаниясымен етене араласып, жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Мысалы, Мадоннаның, Риананың, Бейонстың әндерін жарыққа келген композиторлардан ән алдық. Сол әндер, кейбір әндер ең алғашқы рет осы арнау концертінде орындалатын болады. Кейбір әндер көрермендерге жақсы таныс болып қалды. Сонымен қатар, мысалы, Азия мемлекетінде, Корея еліндегі, Қытай еліндегі үлкен композиторлармен бірлесіп жасаған жұмыстарымызды да ұсынатын боламын сахнада. Және де осы соңғы кезде маған ән жазып жүрген ерекше, өзім жақсы көретін ерекше композитор Игорь Яковлы Крутой ағамыздың да шығармаларын орындайтын болам. Бір құпия айтайын, ол кісі концертке келеді, бірге сахнаға шығады. Сол осындай азды көпті жаңалықтарымыз бар. Димаш, ID альбомында «Соғыс пен бейбітшілік» деген ән бар. Енді Лев Николаевич Толстойдың «Соғыс пен бейбітшілікті» білеміз. Соғыс пен бейбітшілік емес, соғыс әлем деп аударған дұрыс екен жалпы. Міне осы жағынан келгенде біздің мемлекетіміздің
тұтастығы сыртта жүріп сені қаншалықты мазалайды? Интернеттен ақпараттарды оқып қалып, әр қашанда бір үйге қайтқым келіп сөйтіп отырамын. Мына еліміз аман болсыншы, еліміз тыныш болсыншы деп тілеймін. Өйткені еліміздің тыныш болғандығы әрбір қазақ азаматының жанының тынышталғандығы деп білемін мен өз басым. Менің қандастарым, менің жерлестерім ешқашанда қайғы зардап дегенді көрмесе екен деген ниетпен тілеуімді оқып отырам. Мына соғыс және бейбітшілік деген әнді неліктен шығарғандығымды және шығу тарихын айтып берейін рұқсат болса. Бұл әннің әуенін мен жаздым. Сөзін менің ұсынысым бойынша сол Қытай тілінде шығардық. Мына бүкіл әлемге жар салып айтқым келгендегі о. Әлемде тепе-теңдік болу керек. Әлемде бейбітшілік болу керек. Біз қасымыздағы, айналамыздағы адамдардың жанының тыныштығы үшін біз де жауаптымыз. Біз бір-бірімізге тек қана күліп сөйлесек, бір-бірімізге жылы шыраймен сөйлесек, бір-бірімізге жақсылық тілесек, соғыс тіптен болмау керек. Бәріміз теңбіз. Осыны қайта-қайта айтамын. Осы әнді соны қарапайым халық естісін, соны түсінсін деп шығарған болатын. Мен шығарған болатынмын дедің. Сен қазір Нұр-Сұлтан қаласындағы Шабыт университетінде композиция мамандығы бойынша біздің атақты композиторымыз Кеңес аға Дүйсекеевтің қолында оқып жатырсың. Сол кісі кезінде «Сәлем саған туған жер» деген әндердің, ең атақты әндерінің бірін жазған. «Қарағым ай» әні қандай керемет. Қарағым ай. Керемет. Иә. Домбыра туралы балладасы қандай керемет. Міне, сол кісіден не үйрендің? Қандай әнге қазір шабытыңа шабыт қосып жатыр ұстазың? Менің арманым мына полифония, сонатина, соната, этюдтар деп айтып жатады ғой. Сондай дүниелерді болашақта жазып көргім келеді. Оны жазу үшін мен алдымен музыкалық тұрғыда біліктілігімді арттырып алу керекпін. Барынша. Өйткені бұл саланы ластауға болмайды. Бұл салаға немқұрайлы қарауға болмайды. Ол бір әлем салғанмен бірдей ғой, ән шығарған. Сол себептен осы тұрғыда Кеңес ағамыздың класында дәріс алып жатқандығымды бір ерекше бір үлкен 30-қа жеткендей, лотереяда ұтып алғандай сезімде жүрем. Кеңес ағамыздың тек қана тамаша композитор ретінде емес, мен ол кісіні өте қарапайым адам есебінде таныдым тағы да. Мен Жас қанат деп аталатын 16-17 жасында байқауға қатыстым. Әрине есімізде. Иә, сол кезде бас жүлдені Кеңес ағаларымыз ұсынған болатын. Ол кісілер Қазылар алқасы мүшесі болды. Сол кезде тез-тез тіл табыстық. Бір қарағанда Кеңес ағамыздың бет-әлпеті сәл-пәл сұстылау көрінеді. Кәдімгідей мысы басатын сондай үлкен тұлғамыз. Қабағы қатуланып отырады ғой. Иә, бірақ сыныпта өте қарапайым құтты бір атамның қасында шай ішіп отқандағыдай сезімде боламын да. Ол кісіні тек қана менің кәсіби біліктілігімді арттырып жатқан майталман есебінде ғана емес, рухани құндылықты бізге жасөспірімге дәріптеп жатқан үлкен тұлға деп білемін. Димаш, сенің жолың болды, білесің бе неге? Сен кішкентайыңнан өзіңнің сүйікті ісіңді, жолыңды адаспай таптың. Өз жолын табу үшін адам өзіне қандай сұрақ қою керек? Менің ойымша, мамандық таңдайтын сәтте адам сәл кейінге шегеріліп, бала кезде нені армандадым деп ойлау керек секілді. Өйткені бала тілегі, бала арманы адамды ешқашан адастырмайды деген ой түйгім келеді осы сәтте. Мен өзімді өте бақытты жан санаймын. Өте шүкіршілік етемін. Өйткені мен әрбір қадамым, әрбір талмай-тынбай жасап жатқан еңбегім маған үлкен ләззат әкеліп жатыр. Рахмет, Димаш. Үлкен рахмет. Біз енді өз кезегімізде тағы бір мәрте өзіңе рахмет айтамыз. Рахмет. Ұзақ уақыттан кейін
көптеген арналардың ішінен Қазақстан ұлттық арнасын таңдап сұхбат беріп жатқаныңа мыңда бір ризамыз өзіңе. Бүгінгі концертің сәтті өтсін және қашанда есіңде болсын. Сенің тілеуіңді тілеп отырған халқың бар. Рахмет үлкен.